Ал Жетісу облысында төтенше жағдайлар қызметі мектептерде арнайы акция өткізіп жатыр. Сала мамандары балаларға өрт қауіпсіздігі мен суға шомылу кезіндегі сақтық шаралары туралы ескертуде. Тәрбие сағатынан бөлек жас өрт сөндіруші командалық жарысы ұйымдастырылды. Қатысушылар алғашқы медициналық көмек көрсету және қорғаныш киімін кию, өртті жедел сөндіру бойынша сынға түсті. Ал шығармашылыққа бейім оқушылар тілсіз жаудан келер қауіп-қатер туралы тақырыпта сурет салды. Оқушылы аяқталар тұстағы мұндай шараның пайдасы зор дейді саладағылар. Себебі былтыр жазда балалар ойнап жүріп, үш нысанда өртеп жіберген еді. Целью данной акции является привитие. Балаларға сақтық ережелерін айтып түсіндіру үшін және отпен ойнаса өз өміріне қауіп-қатер төнетінін, отбасына зор шығын келетінін ұғындыру мақсатында осы акцияны өткіздік. Әсіресе түрлі төтенше жағдай кезінде жылдам әрекет етуді үйреттік.